Nagaşı jiyen. Nagaşымен күрескен жиен жығылат дейді. Бірақ біздің жиен нағашымен келіспейді. Кім шығады қайсың, мейлі Майк Тайсон. Жарысатын қайсың, мықты болса сайсың. Nagaşı jiyen. Да, Бәтекенің бауы нағашы мен жиеннің дауы демекші, құрметті достар. Бүгінгі нағашы мен жиеннің дауы әрмен қарай жалғаспақшы. Ал бүгін нағашы мен жиен Қуаныш пен Жәпік Шүйрұйықтық Шыңғыс мырзамен жарысады. Білесіздер, осының алды Шыңғыс мырза ойбай, қаланың жігіттері андай, ауылдың жігіттері нашар деп отыр еді. Бірақ өкінішке орай көріп тұрсыздар, Шыңғыс әлі келген жоқ, тек охранаға өзі тұр. Көрдіңіздер достар, Шыңғыс қайда білмеймін, сөзі көп болды, бірақ әлі іске келгенде нәтижесі жоқ. Бүгін достар, яғни Форсаж фильміндегідей дәл осылай көліктермен жарысатын боламыз. Бірақ достар, менің көңіл күйім түсіп тұр. Қандай жарыстар болса, осының алда Мейрамбектің жарысы болса да, Қуаныш пен Жәпік аға мені подвайт етіп, ұтылып қала береді қайта-қайта. Мен что-то вообще желание жоқ жүргізуге. Постоянно мені позор қылып, екеуі бар ғой вообще. Екеуі. Сөз қайтақ жоқ, мына жаққа түш. Сен Құрметті достар, бүгіннен бастап жүргізуші өзіміз. Қалай жүргізуші болған қалай? Мінекей жүргізуші болған өте керемет екен. Бұрынғы жүргізушіміз дейтін жақсылыққа сүйреушік, ол бізді жамандыққа сүйреуші екен. Бізге сенім білдірмегеннен кейін ондай адам керек емес деп ойлаймын өз басым. Соны айтам. Негізі енді бірақ жарыс басталды ғой. Уақыттан кешігіп жатыр. Шыңғыс келу керек, соны күтіп отыр. Оның қасына Шакензо ма, Макс па, Қопи ма? Звондады ма? Тұрып отырған абонент аппараты. Датауы кетіп қалған, қорқып. Сынып жүр, өзіміз білмеймін, не түткі ол жүр, қорқып жүр ма, әлде жарыс көрмегенсің ба? Міне келді, ай, машалла. Ассалаумағалейкум. Қаланың балдары келді ғой. Жоқ, қаланың балдары емес, қаланың балдары емес, қаланың баласы келді тек. Қасыңыздағы балдар қайда? Қаланың балдар. Қасыңдағы балдар қайда? Мен былай шештім, жасым үлкен болғаннан кейін. Кішісіндер осы, бір өзім жарармын деп ойладым. Міне көзі қосқанда үлкен болады, короче. Сол үлкен қосқан мен біреуін боласыңдар деген сияқты. Шоқан келеді дедің, Макс келеді дедің, в общем, не болды? Айттым ғой мен қорқып қашып кеткен сияқты, ана тастай болар ма? Жоқ, екеуі дейтін. Қалада жоқ дейді ғой. Іссапармен Чехияға кетіп қалды. Іссапармен Чехия. Чист сондай ма? В общем, құрметті достар, уәделескені Шыңғыс беске дедік, дәл уақытында 5:30-да келді. Бұйырса жарысты бастаймыз. Кім жеңеді көреміз, а? Шипи бар ғой, шипи. Өмір алғасуда, Нұрбектің таяқ жеуі жалғасуда ағайын. Достар дейтін бала қайда? Сон ма? Достар деген ауызы бітіп кетеді ғой. Біздің сыртымызда көп әңгіме айтып, короче, кетіп қалды бір жерлерге. Абласойдан тауып алсын, короче, оны. Достар дегенде былай ашылып кетеді ауызы. Нұрбек, Абласой бәлінсе 4-ші палатада жатыр. Тамақ апаратын болсаңдар 5-те қабылдайды, 4-те тегит жаса. Короче, бастаймыз. Nagaşı jiyen. Құрметті нағашы жиен жобасының көрермендері, көптің арманы, көптің тілегі қабыл болған сияқты. Жүргізушінің көзін құртыңдар, жоғалтыңдар деді, тіпті ұнамайды деп. Сондықтан да бүгінгі ойын жүргізуші болады. Сондықтан да құлақтарыңызды кішкене тыныш қарайсыздар, өшіп айтқанда күнде «Я!» деп бақырып берекеттенуді алатын еді. Бүгін тек жарыс көресіздер. Бүгін 5 сағатқа жарысамыз. Шыңғыс өзі келді, білмеймін, ешкімді алып келмеймін, өзім деп тұр ғой, до конца 2 күнде де айырып тастаймын деп. Бірақ көреміз конкрет кімнің кім екенін. Брат, машинадан ғой. Күресте емес, машинадан ғой жарыс. Короче, енді бүйтеміз, давай. Бірінші мен Шыңғыспен жарысам, бір күрек ойналып келеміз. Содан кейін Жәпік жарысады, Шыңғыспен бір күрек ойналып келеді. В общем, 2 күректі де Шыңғыс алып келсе, ұтып кетеді ғой. Екеуін алып тұрмын ғой, біз артқа десек. В общем, мені ұтып, Жәпікті ұтпай қалатын болса, в общем, 3-ші реванш болады ғой. Сондықтан да дайын отырыңыздар. Не айтасыз жарыс туралы? Енді сәттілік тілеймін, өзіме жеңіс тілеймін, бұйырса. Жоқ, сізге сәттілік, бізге жеңіс. Солай ма? Общий сәттілік бола ғой сонда. Общий сәттілік көреміз. Жеңісте. Жалпы айдап көрдің бе сен машинаға? Мен деген тек басқа нәрсе ғой айдайтын. Көп машинаға жоқпыз жалпы. Көреміз енді.
Жоқ, енді бәрімізде машина жоқ бізде қойды. Жоқ, айдап көрмей вообще болай. Сен айдап көрші ма не? Баяғыда бір рет Жайпөк негізі осы Жайпөк айдап жүр ғой. Иә, нағашы жиен осы негізі осы айдамайды сияқты да. картингтен басталды. Сен семьяң бар ғой. Мен семьям бар, айдамайды ғой яғни. Не айдап жатсыңдар ей? Не айдап көрді олар түсінбей қалдық қой. Мүмкін үйленбеген түсінбейтін болармыз. Кімді айдап жүрген білмедім. Парк Победінің кезінде болды ғой, білесің, Парк Победе авангард сонда айдадым. Паркте де айдап ола ма не? Нағашы жиен. В общем, анау дедік, мынау дедік, айқайласып пит стоп картинг, яғни гонкаға келдік. Шыңғыс братпен міне. Әлемді құтқаруға дайынбыз, ағайындар. Әлемді Армагеддон киносындағыдай әлемді құтқаруға дайынбыз біздер. Бір жағынан нинза сияқты, бір жағынан не сияқты спецназдар бар ғой. Хироюки Тагава дейтін бар, Mortal Kombat'та. Банк тонауға қуатық, өшім айтқанда. Ямакасида да түрі бар өшім. Короче, мұндай киім береді, мұндай киім киіп алдық. Бұл жақсы, сосын мынандай маск бар, бетті желді қорғау үшін. Бүкіл жағдай жасалған ғой. Иә, кім екен? СК дейтін мекеме. Номер бойынша жасамыз, кім екен айыра алмай қалмаңыздар. Номер бойынша айтамыз, кім қай номерді тұтқан машинамен. Бірге олыңдар. Нағашы жиен. О, тоба! Жарыс басталды, таяқ жерге тасталды! Нағашы жиен. Енді жарыс басталайын еді, бізде бірінші Қуаныш пен Шыңғыс жарысатын болады. Қуанышым, Шыңғыс. Мен өзім ғой, Шыңғыс. Мен ғой, Мен. Деп айтады дейді, мен жарысам біз. Екі круг жарысайық. Екі кругта кім бірінші келеді? Сол, если Қуаныш ұтатын болса, онда Шыңғыс екеуміз жасаймыз. Егер мен де Қуанышта Шыңғыс ұтып кететін болса, онда автоматически поражение болады сіздерге. А если мен ұтып, или Қуаныш ұтып, біріміз ұтатын болса, онда ұтқанмен қайттан бір екі кругқа жарысамыз. Реванш болады, да? Сол шешуші қайтып шығамын. Бұйырса, онда скисат. Дайын да? Дайын. Өмір алғасуда, біздің картигіміз жалғасуда. Нағашы жиен. Бізде 6-шы номерде Шыңғыс ағамыз шығып, жалпы қалай енді дайындық? Өте жақсы настрой. Көптен бері мынандай гонщикке мініп тұрмын. Бұрын енді Михаил Шумахер бар кезде мініп жүрдік қой, қазір соңғы орайма. Шумахермен араласып бедіңіз? Иә, бұрын Шумахермен екеуміз двигаться қой бірге. Шыңғыс 06, чисто Атырауский номер таңдау. Атырау 06 өте дұрыс эмблема, түсініп алсаң ырғағым досым тема дейтін ғой. Атырау 06 өте дұрыс эмблема, түсініп алсаң ырғағым досым тема. Қуаныш не өлең шығарады екен ал 03-ке? 03-ке не өлең бар? 03 ол тема, дұрыс түсінсең ырғаған 03 деген ол 3 жақсы. Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Ей, короче, подать етті адамды. Негізінде мен сендер бір құпия айтайын. Форсаждың соңғы сериясына мен шақырам по идее. Қойш, сен шақырма не? Неге шақырды? Кофе бірден тасуға ма? Нағашы жиен. Жалпы машинаңызда енді көбінде 1000 аттың, 100 аттың күші бар дейді ғой, сен машинаң неше аттың күші бар? Мен бір-екі қозының күші бар шығар. Ну нахер. Машинаң аты қалай? Машинамның аты жақсы, осындай жақсы. Қуаныш 03-ді таңдаған себебі, если ауырып қалған жағдайда. Машинаң аты қалай? Машинаң аты Дайхатсу. Қандай? Дайхатсу дейтін машина. Ол қаяқтан шығады? Северный Корея ма, Япония ма, сол жақтан шығатын машина. Нағашы жиен. 1, 2, 3! Ал жарысымыз басталды. Бізде Қуаныш, қателеспесем, бірден оза шапты. Оза шапқанда екеуі қазір жоқ. Бізде бірде дұрыс Қуаныш келе жатыр. 06 Шыңғыс екінші орын. Нағашым не деп отса басып тұр. Ай! Екінші рет тұрып қалды өзі Шыңғыс. Соңғы круг, давай, бір круг! Бір круг! Шыңғыс негізі қартайған сияқты дейді осы. Еле машина де алмайды бұрыннан. Көкіп өтіп өзі тұқ бұқты.
себебі шыңғыс осымен 3-ші рет тұрып қалды. Әдемі. Ойбай, кеп қал. О, шыңғыста тұрып қалды. Ой, красавчик. Осындай авария жасайды. Көрдіңдер ғой, кімнің мәшайда, кімнің мәшайда алмайды. Қалай? Мен мына түсіне алмай аттым, бір жет айдағасын. Ана повороттарда бар ғой, скользкий. Соны басып қалып. Бірақ енді білетті адам құсап жарыстың ғой. Енді, я не знал тогда десем. Қалай? Бұл жеңісінде кімге арнайсың? Жеңісті бүкіл қазақ еліне арнаймын. Мен ана жерде тайып кеттім, жаңа суға тайып кеттім, атай таказ алып соғады. Нағашы жиен. Короче, құрметті достар, өзім бірінші неде алып тастадым, енді екінші үміт Жапөкте. Жапөк енді ұтамын. Жапөкке ұтылып қалса, реванш болады. Если Жапөк бірінші орын келсе, нағашы жиен бүгінгі ойынды жеңіспен аяқтайды. Міне, 3-ші номерде Жапөк, 6-ші номерде қайтадан жүйрек командасы Шыңғыс. Ендеше кеттік, дайындығын сұрайық. Настрой қала, настрой. Нормально, пока что. Отып алып тез бітіріп таяқ деп еді ғой. Үйген күн сағындап қойды. Құттай дірілеп тұрсын. Білмеймін. Нормально. Шыңғыстан сұрайық. Шыңғыс, мана менен қалып қойдың, енді қазір қалай? Намыс тырысасың ба? Тырсам. Бірінші келсең, реванш мүмкіндік бар. Если қалып қойсаң, уже болды. Екінші кругта да 90 мың группа до конца. До конца не. Жаңа көрдің ғой, мен жақындаған кезде бұрылып қалып қоя алғанымды. Құттай қалдым. Ал дайындал. Соны айтам. Вариант бар. Главное, үміт түспеу керек, до конца соңына дейін ұстау керек. 1, 2, 3. Шыңғыс бірінші орында. Давай, бас. Міне, Шыңғыс әлі бірінші орында, Жапөк екінші орында. Әттеген-ай! О, құдайым-ай! Жүргізуші жол оңай емес екен жалпы. Ама жүргізуші сияқты қатты асыра сілтеп айта алмай жатыр. Міне яқты қарайық, одан да міне қызық болып жатыр. Шыңғыс бірінші орында. Әйді. Жапөк жетіп қалды. Давай. Ой, мынау Жапөк жеті. Жапөкке не болған? Әне. Міне. Ай, қалды. Екінші көріп педі? Емай, анау өтіп кетті. Бірінші келді анау. Бірінші, міне қызық. Жаңа айттым, сәл секундта да шыдау керек, прикинь. Шыңғыс осып кетті, ана жерде айналып кеткен Жапөк осып кетіп еді. Прикинь, қуып бөліп. Видеодан көрген боласыздар қазір. Кері не көрсетеміз, андай нал дейтін еді. Повтор көрсетеміз, бұйырса көресіздер. Түсірдік қой да. Операторды қақып кетіп құттай қалды. Жеңді. Сұрайық, не болған? Ұтылып қатырып, ұтайын деп атқан вариантқа келгенде не болды саған? Қысып кетті мін жей келгенде. Қысып кеткенде газ басқанда сен алдына шығып кететін ғой. Бастың ғой енді, басқанда екеуміз соғыспады, мен қысып кетті. Жоқ, негізі байқауат басынан оборот алып кеткеннен бастап сен что-то слабый. Себебі ана жерлерден тайып кету көп болды менде. Үйрен салмай. Екіншісіне келгенде тоже тайып кетті, бірақ до конца шыдап кетті. Мына жерден Шыңғыс тайып кетті. Сол жерде алдына шығайын деп жатқанда по-любому қысып кетті, короче. Білмеймін, что-то Шыңғыс негізі қартайған сияқты дейді осы. Или машина айдай алмайды бұрыннан. Көкіп өтіп өзі өтіп қалды. Осы машинамен жаңа бірінші орын алып едім, білмеймін не болып қалған. Көрейік енді, Шыңғыс жеңісімен құттықтаймын. Пока алғашқы жеңіс әлі вариант бар. Қайттан жасамыз қазір. Жаңа қалып қойған Шакензо сияқты ғой да негізі, по идее. Қайда? Бірінші қалып қойған. Соның орнына жарысайын, Шакензо дұрыс айдай алмайды екен. Соның орнына мен қайтып жарысайын деп жатырмын. Ауыр райының қолайсыздығына қарамастан жер тайғақ. Шипи ма? Айырып тұр сонда да қазір. Шипи емес, қарсы лысый болып жатыр. Құттай финишке жақындаған тек ана Жапөк. Мен байқадым, ана жерде жаңа кішкентай су бар, кішкентай судың өзі тайғыз жібереді, иә? Ана жерде бар су. Ана жерде. Енді басқа вариант жоқ қой. Қалай, қандай сезім болды жаңа? Отып кетіп, әбден жақыннан қалып қой жаздағанда. Сол қалып қоймайыншы дедім ғой тек. Қалсаң бітті көзіңе жеңіл елестеді ме? Болды, айтып құттай мүмкіндік бар ғой айтар. Группадан шықты деген сияқты ғой, группадан шықты тұрып қой қазір. Полуфиналдан құлады деген сияқты ма? Группадан шыққан мәзбін айтар. Фестивальден атып кетпей, полуфиналдан құлағанның өзі жеңіс қой. Соны айтамын, керемет. Ауыватыр маған, ауыватыр, ағайын естеймін мен енді, айтыңдаршы. Екі жақтан қысып тұр. Қатырат енді өзі келіп тұр ғой жарысуға. Шакензо вообще үйден шығып қоятыр қорқып. Ал енді өкінішке орай ұтылып қалдым. Жоғында емес, соңында ұтып кететін вариант болады, онымен. Енді жарыстың несі сонысымен қызық қой. Енді финал бұйырса.
2 кругтан кім бірінші келеді, нағашы или Шыңғыс. Осы жерде бірге анықтайтын боламыз. Нағашы жиен. 1, 2, 3. Бірақ әзірге Қуаныш бірінші орында, бірақ мүмкіндігі еді Шыңғысқа өзі тайып кетті. Әзірге Қуаныш өзі алда келе жатыр. Құттай қалды. Шыңғыс бірақ екінші орында. Бәрі де мүмкін, әлі жарыс аяқталған жоқ. Бака әзірге екеуінің, Шыңғыс тұрып қалды ар жақта. Ар жақта Шыңғыс тұрып қалды. Давай, қос. Жеңістің ауылы менің нағашымда сияқты. Сонымен жеңген сияқтымыз. Әзірге басып жатыр. Тұмар, шап! Тұмар! Ей, неше телефин. Соңғы мүмкіндік. Бірақ та дәл қазір Шыңғыс алға шығып кетуі мүмкін. Бірақ соңғы мүмкіндік жеңіс. Нағашымда, достар. Сіздің қуануыңызға не себеп болып жатыр? Неге қуандың? Мен деген ана машина смест алғанын көрдім да, қатты жүреді по-любому. Смест алып кетті, ана машина қатты жүреді. Жеңілген күреске тоймас демекші. Камбек, достар, камбек болды. Жаным көзіме көрді, ана бұрысы айналып кеткен. Ана жерде су бар ғой, 22 көрсетіп келем. Жеңіс туралы сенімді болдым. Себебі қандай машина болсын, болмасын, өзің ыңғайын тапсаң, любой жерден алып кетуге болады енді. Мықты машина болсаң да, жер айналып кетуі мүмкін де, сондықтан да техникалы машинаны сезіну керек қой. Ал, сіз машинаны сезінбедіңіз бе? Сездім, мен бір чет айдап жүрсіңдер, теу үшіндер ғой, постоянно айдап жүрсіңдер. Маған дейін айдап жүрсіңдер бағадан бері. Құттай қалды сөйтіп, әне жерде басым сыймалып, әне жерде Қуаныш айналып жатқан кезде басым бір жүруімде баса беруім керек. Айналып кететін енді вообще. Мен негізі ана шошып кеттім бар ғой, білмеймін қалай өсіп кеткенімді өзім. Андай тырысып кеттім, жаған таласып. Бірақ смест алғанда бана екім пайда, мен бірінші газды бастым. Менен кейін басып тартып кетті ғой ана машина. Ана 95 қияды оны машина. Ой сияқты, мен газым жүріп сияқты ғой. Сонымен достар, бүгінгі кеште картинг жарысында жалпы бүгін жыртамыз деп, бірақ ең соңғы орында келген Шыңғыс бірінші орында нағашы жиен. Нағашы жиен. Міне, общем, осылай оқып қалды енді. Өкінішке орай ұтылып қалды. Нағашы жиен ұтты. Алдыңғы пейнтболда екен есемізді қайтардық. Керемет, адошы мықты, честно жеңді жігіттер. Молодцы. Қуаныш 2 рет алып тастады, жапоқты бөлет ұттым. Көрдің бе? Өзім алып тастадым. Біздің оператордың қолы қатып қалды, себебі күн. Бұйырса келесі кіммен жарысамыз, айтыңыздар ал. Каналға тіркелсе, колокольчик басыңдар, будильник басыңдар, бұйырса жетте ояныңдар. Құрметті достар, YouTube каналға міндетті түрде көріп алып шығып кету жоғынан, себебі келесі видео өте қызық болады. Алматыға барып, Алматының блогерлерімен жасамыз. Кім блогер, оны потом сіздерге ескертетін боламыз. Нағашы жиен. Нағашымен күрескен жиен жығылады дейді, бірақ біздің жиен нағашымен келіспейді. Кім шығады қайсың, мейлі Майк Тайсон, жарысатын қайсың, мықты болса сайсын. Нағашы жиен. Жерге құтылып қалды. Настроение жоқ. Бұны ұстауыңызға не себеп болды? Мен 3 дөңгелекпен жүрмін ғой, 1 дөңгелекпен қатысақ кетсіңдер ғой, қатырасыңдар. Бәсе, неге өтілдім дейді. Қатырас болмайды. Жеңілгеннің сөзі көп демекші, қазақта. Москваде жау өткеннен кейін қылышыңда боққа шап демекші, Қопестің сөзі бар. Қопестің жағдай қалай екен? Қопес бұйырса областың больницада ертең 5-тен 7-ден қабылдайды. Кіріп шықсаңыздар болады. 32 тістің 2 тіс қалған, 30 полный жоқ дейді. Білмеймін, не болған. Өзде қарап жүріп біреудің дәй жеген бар. Дұрыс қой, негізі жақсы болады енді. Комментарий жазып жүрген адамдар кеткен сияқты. Все, рахмет. Келесі кездескенше аман сау! Нағашымен күрескен жиен жығылады дейді, бірақ біздің жиен нағашымен келіспейді. Кім шығады қайсың, мейлі Майк Тайсон, жарысатын қайсың, мықты болса сайсын. Нағашымен күрескен жиен жығылады дейді, бірақ біздің жиен нағашымен келіспейді. Кім шығады қайсың, мейлі Майк Тайсон, жарысатын қайсың, мықты болса сайсын.